Армандар мен биік мақсатты көздеген, болашаққа деген үлкен сенімді арқалаған, бір біріне деген қолдауды сезінген жас маман. Мен мұғаліммін жобасы аясында ұйымдастырылып отырған аудандық форумға қош келдіңіз. Біздің форумда сіз Вы можете получить ответы на волнующие вас вопросы. А также вы можете добавиться в сообщество молодых специалистов. А также вы можете внедрить новые методы в своей практике. Это огромная возможность обменяться опытом. Ұстаздық жолды бастаған, құтты болсын бастамаң. Мен жастарға сенемін, жаса, жайна, жас маман. Еңбегің елдің есінде, арманыңды тек өшірме. Лайық бола білейік мұғалім деген есімге.